Астанада жүздеген пәтер иелері кооперативтеріне қарсы ауқымды күреш жарияланды. Тіпті қарша бораған шағымның астында қалған қала әкімі Әсет Исекешев тәртіп орнатуға жеке өзі кірісті. Ал үйдің күтіміне жауаптылармен жанжалдасып шаршаған жұрттың жанайқайымен шенеуніктер келісіп отыр. Себебі кооператив жетекшілері халықтан жиналған қыруар ақшаның қайда жұмсалғаны туралы айтуды қойған. Соның кесірінен ескіні айтпағанда элиталық баспаналарға дейін қирап жатыр. Бұл Астанадағы 44 қабатты Северная Сияния деп аталатын ең биік кешендердің бірі. Есілдің жағалауындағы элиталық үйгі сыртынан қарасаң көздің жауын алады. Бірақ сырты бүтін болғанмен іші түтін. Миллиондарын жұмсап осыннан пәтер алған ауқатты адамдар енді өкініп отыр. Қолымыз бар тұрған, біздің паркингіміз бар, оның бәрі қазір жақсы қыс болып тұр. Жаз жаңбыр жауған уақытта шелектен шелек басудан мына жерден бітпейді. Тек қол ғана емес, төбені тесіп аққан су пәтерден де түк қоймайды. Сыза түскен қабырғаларға жұрт қайта-қайта жөндеу жасап жалыққан. Үйдің күтімі үшін ай сайын кооперативке 8 мың төлегенмен көрсетілген қызметке көңілдері толмайды. Я разочаровалась вообще в базисе как в застройщике. Осы үйді салған мақтаулы базис А компаниясы екенін біліп қуанғанмын, бірақ жұмысына өте салғырт қарайды екен. КСК-ға да ай сайын қыруар ақша төлейміз, бірақ көрсетіп отырған қызметтері мүлдем ұнамайды. 9 жылдан бері шағымданып келеміз, нәтиже жоқ. Элиталық кешеннің берекесі қашып тұрғанда Астанадағы басқа 2,5 мыңдай үйдің жайы айтпаса да түсінікті. Кооперативтер жеке құрылым болғандықтан олардың ісіне шенеуніктер араласа алмайды, бірақ қадағалау жоқ деген сөз емес. Бұдан былай шағым түсі прокурорлар кооперативтің қаржылық құжаттарын тексеріп, ақшаның қайда жұмсалғанын анықтауға кіріседі. Алайда қулығына құрық бойламайтын басшылардың заңсыз есеп қисабын әшкерелеу оңай болмай тұр. Составить реестр всех многоквартирных жилых домов. Әрбір шағым бойынша жеке-жеке жұмыс істеп, қажет болса мәселені сот арқылы шешу қажет. Жұрттан жайғана ақша жинап отырған кооперативтер жетіп артылады. Бәрін анықтау керек, өйткені ай сайын ақшасын төлеп отырған астаналықтар жайлы өмір сүргісі келеді. Әйтсе де жайлылықты сезініп отырғандар аз. Сондықтан әкімдік электронды шаңырақ деп аталатын сайтты іске қоспақ. Онда үйдің күтіміне жауапты компаниялар жұрттан жиналған теңгелерді қайда жаратқанын тізіп беру керек. Тұрғындар да пәтер иелері кооперативіне шағымданып, қанша ақша өткізгенін жазалады. Егер оның мақсатсыз жұмсалғаны анықталса, кінәлілер істі болмақ. Досжан Маратұлы, Саят Тастанов, КТК.